Сауда объектлерін классификациялау деп аталатын ұлттық стандарт әзірленіп қолданысқа енгізілді. Мұны сауда және интеграция министрлігінің сауда комитеті мен техникалық реттеу және метрология комитеті қаз стандартпен бірлесіп жүзеге асырды. Жаңа стандарт сауда қызметін реттеу туралы Қазақстан Республикасының заңына және ішкі сауда ережелеріне толық сәйкес келеді. Онда терминдер жаңартылды. Сауда объектілерін классификациялау және оларға қойылатын жалпы талаптар белгіленді. Сатушының қатысуынсыз тауарларды сатуға және тамақ өнімдерін автоматты дайындауға өткізуге арналған автоматтандырылған құрылғыны білдіретін вендинг автомат деп аталатын жаңа терминді мысал ретінде айтуға болады. Қаз стандарт сарапшылары сауда объектілерін классификациялау бірыңғай өлшем шарты тұтынушыларға нарық ұсыныстарына сүйенуге және олардың санаты мен қызмет көрсету деңгейін ескере отырып, сатып алу орындарын таңдауға көмектеседі деп айтып өтті. Бұл тұтынушыларға ыңғайлық пен жайлылықты арттыра отырып, нарыққа қатысатын барлық қатысушылар үшін ашық және түсінікті жүйені құруға ықпал етеді.